Уәзі етілген маскалар қайда? Облыстық денсаулық сақтау басқармасы кеше Қарағанды облысындағы әлеуметтік дәріханаларға медициналық маскалардың алғашқы партиясы жеткізілгенін хабарлаған болатын. Біздің түсіру тобымыз медициналық бетперделер жайын біліп көрді. Толығырақ тілшіден қатады. Кеше Қарағанды тұрғындарына әлеуметтік дәріханаларға медициналық маскалардың алғашқы бөлігі жеткізілетіндігі айтылған болатын. Бүгін екінші бөлігі жеткізіліп, басқа да дәріханаларды толығымен қамтамасыз етуі қажет болған. Медициналық бетперделер әзірге коммерциялық дәріханаларға толығымен жеткізілмеген. Қат дүниені санаулы мөлшермен босату қарастырылғандығында жеткізді мамандар. Біз қаламызға қарасты дәріханалардың табалдырығын тоздырғанымызбен өзіміз іздеп шыққан медициналық масканы кездестіре алмадық. Бүкіл аптекаларға барып шықты, бірақ ешқай жерде маска жоқ. Кеше алғанбыз маскалерді, аптекалар бүгін келеді деген, бірақ ешқай жерде келмеді әлі жоқ. Біз емхана ішіндегі дәріханаға да бас соқтық. Бұл нысандағы қызметкерлер медициналық маскалармен толығымен қамтамасыз етілсе де, дәріханаларында бетперде табылмады. Емханаға кірген азаматтардың қолын арнайы сұйықтықпен тазалайды. Әлеуметтік дәріханаларда болу керек делінген медициналық маскалардың болмауы елдердің сұранысынан туындаған. Айдын Тонтайтегі, Дмитрий Обрық, Наталья Зайц, 5 жарна.